Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге пончик пісіретін боламыз. Соңына дейін қараңыздар. Біздің пончигімізге қажетті заттарды мен описанияға қалдырып кеттім. Ал ендеше біз сіздермен бірге дайындайық. Ең алдымен сүтімізді жылытып, оны ыдысқа құямыз. Одан кейін оған дәміне қарай қант пен тұз салатын боламыз. Одан кейін кішкентай қасықпен ашытқымызды, яғни дрожжыны салып араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін оған бір жұмыртқамызды жарып салатын боламыз. Жұмыртқаның үстінен езілген сары майды саламыз. Барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Араластырып болғаннан кейін ұн қосып қамыр илейміз. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Енді үстіне аздап май жағып, оны 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Біздің қамырымыз 1 сағат тұрып ашыды. Мінекей өте жұмсақ болды. Енді біз қамырды жаятын боламыз. Қатты жұқа қылмай, осылай жаямыз. Жайған қамырымызды кесемен, не болмаса басқа да дөңгелек нәрселермен формасын құраймыз. Яғни дөңгелек етіп, пончиктің формасын шығарамыз. Мен өзім кесемен етіп жатырмын. Сіздер басқа нәрсемен етсеңіздер де болады. Мінекей барлығын үстіп, дөңгелек етіп шығамыз. Мінекей кесемен барлығын осылай етіп аламыз. Енді оның ортасына крышка я болмаса басқа кішкентай нәрсені алып, тағы да бір рет кесетін боламыз. Ортасы ашық болуы керек. Біз барлығының формасын келтіріп болдық. Енді оның бетін жауып 5 минутқа қойып қоямыз. Майды ысытып, пончиктерімізді пісіріп алдық. Енді оның бетіне жағатын шоколадты жасаймыз. Яғни шоколад пен сары майды алып, қайнаған суға еземіз, я болмаса микроволновкаға езсеңіздер де болады. Біздің дәмді табиғат ашарлық пончиктеріміз дайын. Жасап көріңіздер, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.